түсіндіретін тақырыбым квадрат теңдеулер. Енді қандай теңдеулер квадрат теңдеулер деп аталады? Біз мысалы 6-шы сыныпта, жалпы 1-ші сыныптан бастап теңдеулерді білеміз. 2x қосылған 3 тең 5 деген мынандай теңдеу шығаратын болсақ, бұл бізде кәдімгі қарапайым сызықтық теңдеу деп аталады. Демек, сызықтық теңдеудің жалпы түрі ax қосылған b. Сызықтық деп аталатын себебі, біз егер бұның графигін сызатын болсақ, олнандай бізде түзу сызық болады, әртүрлі декарттық координаталар жазықтығында 6-шы сыныпта өттік, білеміз, түзу сызық болады. Демек, мұндағы егер белгісіз мына x-тің дәрежесі 1 болса, дәреже 1 болса жазылмайды. Ол сызықтық теңдеу деген сөз. Ал егер, міне, квадрат теңдеудің жалпы түрі, мен мынаны өшіріп тастап, бірден квадрат теңдеудің формуласын жазамын. Квадрат теңдеудің жалпы түрі ax квадрат плюс bx плюс c тең болады 0-ге. Демек, бұл жерде міндетті түрде x-тің квадраты болу керек. Теңдеудің ең үлкен дәрежесі x-тің квадраты болу керек. Теңдеудегі айнымалының ең үлкен дәрежесі. Және a 0-ге тең болмау керек. Егер мына a деген коэффициент x-тің алдында 0-ге тең болып қалса, онда 0 көбейтілген x квадрат бізде мына жерде ешнәрсе болмай қалады ғой. Ол бізде кәдімгі сызықтық теңдеу болып қалады. Сондықтан квадрат теңдеу болудың басты шарты мына жерде a деген коэффициент 0-ге тең болмауы керек. Енді қараймыз. A, B, C деген мұндағы сандар. A, B, C деген сандар. Демек, X-тің алдындағы, егер бізге нандай өрнек жазып берсе, 3X квадрат минус 7X плюс 1 тең болады 0-ге. Осындағы A, B, C сандар неге тең десе, біз айтамыз, A тең болады 3-ге. B тең болады минус 7-ге. Міне, қараймыз, минус, плюс 7 емес, минус 7. Мына жақта берілгенде формулада барлығы плюс деп тұр. Демек, егер есептің ішінде қандай да бір минус кездессе, ол осы коэффициентке тиесілі деген сөз. Ал мына бос тұрған мүше C тең болады 1-ге. Сосын мен оқушыларға айтамын. Бірінші тұрған A, екінші тұрған B, үшінші тұрған C деп жаттап алмаңдар. X квадраттың алдында тұрған A. X-тің алдында тұрған B, X-і жоқ ол C. Өйткені кейбір жағдайда бұл орындары ауысып кетуі мүмкін. Мысалы, егер бізге былай берілсе, 2X азайтылған 3 қосылған 5X квадрат десе, тең болады 0-ге. A тең 2, B тең 3, C тең 5 деп айтуға болмайды. Өйткені біз айттық жаңа, міндетті түрде x квадраттың алдында тұрған A. Сонда x квадрат қайда? Міне x квадрат. Сонда A деген коэффициентіміз қаншаға тең? 5-ге тең. B деген коэффициентіміз қаншаға тең? 2-ге тең. Ал C деген коэффициентіміз тең болады минус 3-ге. Міне осы енді x-тің алдында тұрған B. A, B, C-нің барлығын таптық. Енді қандай жағдайда квадрат теңдеу болады дедік, егер оның ішінде айнымалының ең үлкен дәрежесі x-тің квадраты болса, ал және x болса да, болмаса да, ол бізде квадрат теңдеу болады. Енді квадрат теңдеу мысал болатын өрнектер қарастырамыз. Мысалы, видео қарап отырғанда мына берілген мысалдардың бәрін жазып отыруға болады. Міне, мынау 2x квадрат минус 3x плюс 1. Мынау бізде квадрат теңдеу бола ма? Иә, болады. Мен былай қасына галочка, птичка былай дұрыс деген белгі қойып қоямын. Енді егер бізде мынандай болса, 3x азайтылған 4x-тің квадраты. Ең басты ішінде x-тің квадраты бар ғой, ең үлкен дәрежесінде квадрат теңдеу болады. Енді егер бізде мынандай болса, x куб азайтылған 5x-тің квадраты. Мынау квадрат теңдеу бола ма? Жоқ, болмайды. Неге? Өйткені мұнда ең үлкен дәреже не болып тұр? 3 болып тұр. Мына жерде x-тің квадраты болғанымен теңдеудің ең үлкен дәрежесі теңдеудің ретін анықтайды. Мынау 3-ші дәрежелі, не болмаса кубтық теңдеу деп аталады. Енді қараймыз, егер бізде 9x қосылған 8 тең 0 болса, квадрат теңдеу бола ма? Жоқ, болмайды. Енді біз айтуымыз мүмкін мына жерде. Квадрат теңдеу деген мына жерде 3 сан болу керек еді ғой, мына жерде 2 сан ғой деп. Демек, 2 сан болса да бола береді. Бұл жерде коэффициенттерін жазайықшы. Коэффициент а қаншаға тең? Минус 4-ке біз жаңа айттық, x квадраттың алдындағы ол а болады. Ал x-тің алдындағы ол b болады 3-ке тең. Ал бос тұрған мүше c. Бұл жерде бос тұрған мүше жоқ болғандықтан c 0-ге тең болады. Енді осыған байланысты, коэффициенттерге байланысты квадрат теңдеулер толымды және толымсыз деп бөлінеді. Толымды квадрат теңдеу, толымды
Толымды. Толымды дегеніміз бұл жерде барлық коэффициенті бар. Ax квадрат плюс bx плюс c тең 0. Барлығы бар. Енді толымсыз. Толымсыз деген толық емес деген мағына, е? Өз айтып тұрғандай толық емес. Бірінші, оның b деген, біз жаңа айттық, a ешқашан 0-ге тең емес. Ол толымды болсын, толымсыз болсын, a 0-ге тең емес. A 0-ге тең болып қалса, онда x квадрат болмайды да, мынау квадрат теңдеу болмай қалады. B 0-ге тең болса, мына B болмайды, сонда бізде AX квадрат плюс C тең 0 болады. Екінші, C 0-ге тең болса, онда AX квадрат плюс BX тең 0 болады. Үшінші жағдай, B да C да 0-ге тең болса, онда бізде AX квадрат тең болады 0-ге. Міне осы түрде болады. Толымды және толымсыз болып коэффициенттеріне байланысты бөлінеді. А 0-ге тең болмайды. Ол квадрат теңдеу болудың басты шарты. Енді квадрат теңдеулерді ажыратуды үйрендік. Коэффициенттерін табуды үйрендік. Тағы да толымды толымсыздан бөлек квадрат теңдеулер келтірілген, келтірілмеген деп бөлінеді. Енді келтірілген. Келтірілген деген сөз, егер мына коэффициент а 1-ге тең болса, демек x квадраттың алдында еш нәрсе болмау керек. Еш нәрсе болмаса, бұл көбейт, 1 көбейту деген сөз. Просто ол 1 деген коэффициент жазылмайды. X квадрат плюс px плюс q тең болады 0-ге. Мына келтірілген. Ал келтірілмеген деген ол кәдімгі а 1-ге келтірілмеген. Келтірілмеген, ол кәдімгі а 1-ге тең емес, ax квадрат плюс bx плюс c тең болады 0-ге. Әрине, а 0-ге тең емес, және а 1-ге тең емес. Осы жағдайда мына кез келген. Демек, егер бізде былай болатын болса, x квадрат плюс 5x плюс 6 болса, мынау бізде келтірілген. Кген деп қояйын. Ал егер бізде x квадрат минус 2x квадрат минус 5x плюс 6 болса, ол келтірілмеген. Міне квадрат теңдеулердің түрін ажыратып, үйрендік. Енді ары қарай есеп шығарамыз.